Екінші топтағы мүгедек Сағыныш Тобажанова анасы және екі інісімен бірге енді Нұрақтөбе ауданындағы 13 үйдің 15-ші пәтерінде тұрады. Екі бөлмелі пәтер Маңғыстау, оңтүстік, батыс Қазақстан, Атырау, Қызылорда, Қостанай және Ақтөбедегі облыстық мешіттерде жиналған асар ақшаға сатып алынған. Еліміздің бас мүфтие Ержан Қажы Малғажыұлы бүгін бұл шыңарақта қонақ болды. Кешегі су апаты ол табиғи апат айтып келмейді. Сондай жағдайда бүкіл Қазақстанның жан-жағында азаматтар 7 облыстан осы Ақтөбеге өзіміздің көмегімізді жасаймыз деп әсіресе батыс облыстары, онан кейін оңтүстік Қызылорда облыстары, өздерін мешіттің жамағаттары бізде атсалысайық бауырларымызға деп міне өздерінің қаражаттарын жинап бүгінгі таңда осындай жақсы бір үйге қол жеткіздіңіздер. Тобажановтар әулеті тасқынға дейін Махамбет ауданында 3 бөлмелі үйде тұрған. Баспананы су шайып қирап қалды. Тұруға жарамсыз. Не жердің, не пәтердің кезегінде жоқ. Әрі мүгедек адам бар отбасыға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы асары қоры қол ұшын созды. Жиһаздармен жабдықталған дайын пәтер сыйлады. Азық түлігін әкеліп берді. Қатты қиналдық. Қаншама қиындықтар бір айдан астам уақыттың ішінде бәрі артта қалды. Бүгін мінекей қуаныштымыз. Бүгін облыс әкімдігіне, қала әкімдігіне, Қазақстан діни басқармасы ұжымына, Нұрғасыр мешітінің ұжымына алғысым шексіз. Біздің жанұямызды атсалысып, семья жағдайымызға, жанұямызға, семьямдағы мүгедек қызыма, балаларымның жағдайын барлығын ойлап, атсалысып, жүгіріп жүрген азаматтарға, азаматшаларға басымды иіп, алғысымды айтамын. Айта кетейік, Ақтөбедегі су тасқыны кезінде 86 үй құлады. 65 адамға жер учаскесі берілді. 8 жанұя уақытша әлеуметтік жатақханаға орналастырылды. 2 отбасыға бас 2 ауданнан, 5-еуіне Нұрақтөбе ауданынан пәтер берілді. Тағы бір жанұяға мұғалжарлық кәсіпкер үй сыйлады. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік.